Аталдық алаңы жобалық кеңес кеңсесінің Маңғыстау ауданында филиалы ашылды. Мұнда тұрғындар жемқорлыққа қатысты сұрақтары бойынша кеңес ала алады. Орталық мемлекетпен қоғам арасындағы байланысты нығайта түспек. Маңғыстау адалдық алаңының кураторы Қаныбек Жұмашев пен жобалық кеңсе жетекшісі Дайрабай Сүпбаев аудандағы әріптестерімен кездесіп, сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу үшін атқарылып жатқан жұмыс барысымен танысты. Жаңа кеңседе қоғамдық қабылдау өтіп, тұрғындардың арыз-шағымы мен ұсынысы тыңдалды. Өзіміз құптаймыз, болғаны жақсы. Қалаға жүгірмей, далаға жүгірмей, ауылдың ішінде адалды алаң болғанына өзі қарабасым қуаныштымын. Енді кейбір мүмкіндігі келмейтін нәрселер бар шығар. Олардың анық қанын нақтылап аламыз, оны алдағы уақытта тексеріледі деп жатыр.